Узбекистан Республикасы Ишкі істер министрлігі жанындағы жазаны өтеу департаменті 6-шы регионалдық аймақ 27-ші салы Мәнзіл колониясында жинаятсілер бойынша Қоңырат районы суды башылығында көшпелі суд мәжлісі өткерілді. Бұл суд мәжлісінде Узбекистан Республикасы Ишкі істер министрлігі жанындағы жазаны орлау департаменті 6-шы регионалдық аймақ 27-ші салы Мәнзіл колониясында жаза мүддетін өтеу дәуірінде өзіне туры жумақ шығарып, түзелу жолына өткен Деген жынаятынан шын кеулден пұшайман болған 10 шақстың өтіншілері, хамде колония тарапынан кіргізілген ұсынысынамаларға тикар, олардың ісі жынаят істері бойынша Қоңырат районы суды тарапынан суд мәжлісінде көріп шығылды. Суд мәжлісінде 9 шақстың өтелмей қалған азатлықтан айыру жазасы Өзбекстан Республикасы жынаят кодексінің 74-ші статьясына тикарланып, жеңіл жаза түріменен алмастырылып, колониядан азат етілді. Хам бір судланушының өтелмей қалған азатлықтан айыру жазасы Өзбекстан Республикасы жынаят кодексінің 73-ші статьясына тикар мүддетінен алдын шәртлі азат етілді. Өзбекстан Республикасы жынаят кодексінің 84-ші моддасы 3-ші қысымы бірін 4 жыл бір ай азаттықтан махрум қылынған. Азыр мен 4 жыл бір ай азаттықтан махрум қылынған жазамны өтеп келіп мен. Қылған шы жаза өтеш мұдавамында қылған іштерімден қылған жынаятымдан пүшейман ма. Mene bir gün menge insanperverlik delaletnamesi kullanılıp azatlıkka çıkmak demez. Bundan keyin hiç kendi cinayet yoluna girmeyeyim. Yurtumun rivajlanışı için öz kısımı koşama. Ailemle, ferzentlerimle doğru yolda ilge, yurtka hizmet kıladigen ferzent bob yetiştirişi söz vereme. Özbekistan Cinayet Kodeksi 273. maddesi 2. kısmı bilen 1 yıl azatlıktan mahrum kılınken ben. Müddetimden aldım. Çıkayatırma kula kalasa. Hemen eserde şu Qalımdan üniversiteden doğru xulasa çıkarıp, çıkandan keyin de xula xulasa, Özbekistan'a faydası tiyedi, yani doğru yolla bilen, doğru işle bilen şoğullanamak. Суд мәжлісі давамында судланушыларға Өзбекстан Республикасының жаңа редакциядағы конституциясының мазмұн әхіметі түсіндірілді. Оларға келешекте қайтадан жынаят ісілемеуі, уатаны һәм халқына мүнәсіп перзент болулары, хадал минетпенен шұғыланып, туры тұрмыс кешірулері, соныменен бірге дүзету ісілері жазасын өтеу шәртлері һәм тәртібі жуапкершілігі хақында түсініклерде берілді. Егер шахс суд тарапынан тайланған дүзету ісілері жазасы мүддетінің кемінде оннан бір бөлегін өтеуден мойын тауласа, түзету ісілері жазасының өтелмеген бөлімі тап осы мүдетке азатлықты шеклеу яки азатлықтан айыру менен байланыслы болған жаза түріне алмастырылуы. Сондай-ақ жазасы жеңілірегі менен алмастырылған шахс жазаның өтелмеген бөлегі дауамында қастан және жынаят ісілеген тағдырде суд оған осы кодекстің 60-шы статьясы тәртібінде нәзерде тұтылған қағидаларға муапық жаза тайыллауы мүмкін. Күлігі судланушыларға түсіндірілді.